Ғажайып ертегілер кейіпкерлеріне жан бітіп, айналаны сиқырлы әлемге айналдыратын кез келіп жетті. Жаңа жылды қарсалу мерекелік кештері әлемнің түкпір-түкпірінде тойлануда. Дегенмен мерекелік кешке балаларын алып баруға қалталар көтермейтін отбасыларда аз емес. Әке-шешесінің қамқорлығынан шет қалған тастанды балалар және бар. Алайда бұл бүлдіршіндер ұмыт қалған жоқ. Балалар үйлері мен түзету мектеп-интернаттарының тәрбиеленушілеріне арналған жаңа жылдық кеш өтті. Біздің балаларға мына көрсетіп отыр, өнерлерін көрсетіп отыр, әртүрлі ерекшеліктер бар. Жақсы деп ойлаймын. Өйткені балаларға бірінші ұнаса болды. Біздің балалар, біздің мектептен келген балалардың өзі қуанып қашан барамыз осы жерге деп көптен көп айтып жүр осы. Сол бойынша келіп отыр бүгін. Іс-шараның басты мақсаты көпшілік үшін қол жетпейтін балаларға арналған ғажайып мереке ұйымдастыру. Бүлдіршіндер өз дерттерін ұмытып, ертегі кейіпкерлерімен бірге ғажайып әлемге саяхатқа аттанды. Сиқырға толы кеш Қазақстан Республикасы Тұңғыш Президенті қорының қолдауымен ұйымдастырылды. Өз кезегінде балалар алғыстарын айтып, жаңа жылдық тілектерін білдіріп жатты. Халыққа мен жаңа жылға денсаулық тілеймін, бақыт тілеймін. Халық өсе берсін Қазақстанда. Еліміз бақытты болсын. Президентіміз, елбасымыз аман болып жүре берсін. Мерекелік шара барысында балаларға спектакль көрсетіліп, Аққаланы құтқару атты жаңа жылдық бағдарлама қойылды. Будур ханшайымы Али Баба және Шахерезада бірлесіп, әртүрлі аймақтарға саяхатқа аттанып, ерекше кейіпкерлермен кездесті. Аталған іс-шараны өткізу елбасының еліміздің балаларына деген ерекше ықыласы мен қамқорлығының дәлелі болып табылады. Перизат Көмекбайқызы, Әл-Фараби Гусинцов, Алматы телеарнасы.